Құрметті көрермен, назарларыңызға жаңалықтар студияда мен Жамбыл Зинолла. Мемлекет басшысы ресми сапармен Тәжікстанға барды. Қасым-Жомарт Тоқаев пен Эмомали Рахмон жоғары деңгейде келіссөздер жүргізеді. Осы президент сапарының аясында Душанбеде бизнес-форум өтті. Биыл біз Тәжік еліне трансформатор және локомотив сатамыз. Мемлекеттер басшыларының кездесу аясында осындай бірқатар келісім жасалды. Ертеңде жасалмақ. Қорған Қонысбайұлы сөз саптайды. Не байқадыңыз, құрметті көрермен, маска жоқ. Тәжікстан коронавирусты жеңген мемлекет. Осылай деп президент Эмомали Рахмон мәлімдеме жасаған. Тіпті бірнеше айдан бері бұл елде бірде-бір адам коронавирус жұқтырмаған. Сондықтан болар дала былай тұрсын, базардың ішінде халық маскасыз жүр. Ассаламу алейкум. Алейкум барсалам. Бір жыл бойы әлемнің өзге елдері сынды томаға тұйық күй кешкен тәжіктер қалыпты тіршілігіне оралған соң біздің елмен арадағы байланысты жандандыра түспек. Оған президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың ресми сапары һәм сапар аясында өткен бизнес форум дәлел. Тәжіктермен сауда келісімдерін жасауға Душанбеге қазақ елінен 20 шақты компанияның басшылары келді. Мәселен, біздегі электр компаниясы тәжіктерге 2 айдан соң 4 трансформатор сатады. Форум аясындағы бір келісім осы. Негізі осы Тәжікстан елінде 70-80% трансформаторлардың көбісі біздің өзіміздің жаңа Кентау трансформаторын зауыты. Осы Душанбеге қаласының негізгі электроэнергиясын беріп отыратын негізгі подстанциялардың сол ескі трансформаторлардың орнына жаңа өзіміздің Кентау трансформатор зауытының жаңа өнімін қоямыз. Жалпы Кентау трансформатор зауыты мен Тәжікстан арасындағы байланыс сонау 1959 жылы орнаған. Елімізден тәжік тарапына жылына 2-3 миллион долларға трансформатор сатылады. Атап өтейін, Тәжікстан жерінің 94% таулы, сондықтан бұл елде гидроэлектростанциялары экономиканың драйвері саналады. Бірақ техникалық база ескі. Енді ескілерін біздің жаңалармен алмастырмақшы. Каждая, конечно, компания, когда приобретает тот или иной товар, тауарды сатып алып жатқан әр компания біріншіден сапа мен бағаға мән береді. Біз тауарларыңыздың сапасына көз жеткіздік. Сондықтан болар таңдауымыз сіздерге түсті. Форумға Қазақстаннан 20 компанияның басшылары келсе, бізден 120 компанияның жетекшілері қатысты. Бұл тәжік кәсіпкерлерінің қазақ елінің бизнес өкілдерімен байланысты нығайтып, өзара сауда жасауға ниетті екенін аңғартады. Президент сапарының аясындағы әріптестіктің көкжиегі темір жол саласында да кеңеймек. Біздің ірі акционерлік қоғамның басшылығы бизнес форумда Тәжікстанның сауда палатасымен бірнеше келісімге қол қойды. Ол келісім бойынша жылдың соңына дейін біз 70 миллионға Қазақстаннан тамақ өнеркәсібінің өнімдерін, ауыл шаруашылық өнімдерін, құрылыс өнімдерін экспорттауға жоспарға қол қойдық. Ең ірі контракттардың бірі бұл біздің Қазақстанда өндірілген локомотивтарды экспорттау бойынша контракт. Сонымен бізден Тәжік еліне жылдың соңына дейін 4 локомотив жеткізіледі. Хош, індеттің құрсауында қап байланысы баяулаған елдер қазір осылайша әріптестікті жандандыруға бейілді. Жалпы Қазақстан мен Тәжікстан арасындағы тауар айналымы былтыр 910 миллион ақш долларын құраған. Экспорт 757 миллион доллар болса, импорт 152 миллион доллар. Ал биыл? Биылғы жылы 240 миллион доллар. Бұл 14%-ке өсім. Ең алдымен бұл біздің бидай, ұн, май және басқа да тауарлар экспортқа шығарылады. Бірақ келісіп отырған жаңа сфераларды айтатын болсақ, бұл ең алдымен бұл медицина, IT және жалпы алғанда қызмет жасау сферасы. Екі ел кәсіпкерлерінің аралас құраластығын арттыратын мұндай жоғары деңгейдегі бизнес форум соңғы 10 жылда 6-шы рет ұйымдастырылып отыр. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Тәжікстанға жасаған ресми сапарының мәні де осы. Ертеңгі жоғары деңгейдегі келіссөз арқылы екі ел арасындағы бауырластықты бекемдеу, серіктестікке серпін беру. Қорған Қонысбайұлы, Жандос Бетабаров, Дулат Ентебеков, Хабар 24, Тәжікстан, Душанбе. Елордада Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасының төрағалығымен қауіпсіздік кеңесінің отырысы өтті. Жиында қарулы күштер мен өзге де әскери құрылымдарды дамытудың 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасы қаралды. Бұдан бөлек шекарадағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелері талқыланды.
Қазір экономиканың түрлі салаларына заман талабына сай технологиялар енгізіліп жатыр. Қорғаны саласы да кенжелеп қалмау керек. Бүгін қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев ұйым отырысында осы мәселені қозғап, қарулы күшті дамыту қажеттілігіне баса назар аударды. Современные реалии диктуют необходимость выработки нам новых подходов в военном строительстве и конфигурации вооруженных сил. Первое. Нам нужно быть готовыми не только к традиционным, но и асимметричным войнам. Второе. На первый план выходят гибридные угрозы. Их отражение требует специальных сил и средств особой подготовки, комплексного, гибкого подхода. Третье. Военное противоборство государств будет определяться уровнем технологического обеспечения. Көп замай соғыс алаңы цифрлық платформаға көшуі әбден мүмкін. Сол себепті Қазақстан көштен қалмай, кәсіби маман даярлауды қолға алу керек. Яғни болашақтың әскерін жасақтаған жөн. Уже в ближайшем времени театр военных действий станет формироваться в цифровой среде. Войны последних лет, если возьмем то, что мы видели в Сирии, Нагорный Карабах и так далее, показали колоссальную роль спутникового наблюдения, коммуникации и навигации. Армия будущего, так называемая, будет определяться автоматизацией управления военными процессами и внедрением новых технологий, включая беспилотную авиацию, высокоточные боеприпасы. Қорғаныс күштері ел шекарасын мызғымай күзетіп тұр. Дегенмен қазіргідей қырық құбылған заманда сарбаздарымыздың сақадай сай тұруы шарт. Елбасы әскерилерді ел қауіпсіздігінің кепілі деді. Қазақстан, өздеріңіз білесіздер, кез келген жанжалды бейбіт жолменен шешу саясатын ұстап келе жатыр. Көршілерменен түсінушілік бар. Оның үстіне шекарамызды шегендедік. Сондықтан бүгінгі күні қауіп жоқ сияқты көрінеді. Бірақ та мықты армия әрқашанда ел қауіпсіздігінің кепілі болып саналады. Келер жылы Қазақстан Республикасы қарулы күштеріне 30 жыл. Осы уақыт ішінде еліміз су, құрлық, кибер кеңістік пен әуедегі қауіп қатерге қарсы тұра алатын жауынгерлік дайындығы жоғары әскер құрды. Бұл сала мемлекет тарапынан қолдау тауып, қомақты қаражат бөлініп жатыр. Нәтиже жоқ емес. Әскери ғылым мен өнеркәсіп секторлары жолға қойылды, деді елбасы. Дариға Ташенова, хабар 24. Вакциналау нәтиже бере бастады. Әлемнің кей елдері жұртқа бетпердесі жүруге рұқсат етті. Әліптің артын бағып, сақтық шараларына барынша мән беріп отырғандар даз емес. Вакцина салдырған адамдарға бетпердесі жүруге алғаш рұқсат еткен елдің бірі АҚШ. Мұнда бір ай бұрын вакцинаның екі дозасын алған азаматтарға далада бетпердесі жүруге рұқсат берілген. Ал өткен аптада жабық ғимараттарда да бетперде кимеуге болатыны хабарланды. Бірақ мектептер мен қарттар үйінде тәртіп сақтала бермек. Тұрғындардың жаңа өзгеріске көзқарасы әртүрлі. Бұл шешім алаңдатады, себебі бетперде кимей жүрген адамдардың бәрі екпе алды деп сенуге болмас. Сондықтан мейрамхана мен дүкендерде адамдардың бетперде кигені дұрыс деп ойлаймын. Польша мамырдың 15-нен бастап көшеде бетпердесі жүруге рұқсат етті. Бірақ бұл вакциналуға қатысты қабылданған шешім емес. Мұнда вирустың таралуы бәсеңдеген. Шектеу шаралары жеңілдетіліп жатқаны дұрыс. Коронавирус тұмаудан өзгеше болғанмен, сол сияқты ақпан мен наурыз айында өршейді. Сондықтан ауыр күндер артта қалды деп ойлаймын. Ал Чехияда шектеулер жеңілдетілгенмен, билік бетперде кию тәртібі әлі алдына қоймайтын ескертті. Үкімет талапты жабық ғимараттарда ғана емес, далада да сақтау керектігін айтады. Дегенмен тұрғындар халықты жаппай вакциналау нәтижесін беріп, бетпердесіз өмірге қайта оралатынына үмітті. Алда шектеулер одан әрі жеңілдетіліп, бетпердеден құтылатын шығармыз. Қазір елде халықты вакциналы қарқынды жүріп жатыр. Адамдар жаппай вакциналса, қалыпты өмірге тез оралатын шығармыз деп сенемін. Ал коронавирус өршіген елдерде бетперде кию міндет. Мысалы, коронавирустың үшінші толқынын бастан кешіп жатқан Таиландта бетпердесіз жүргендерге айыппұл мөлшері көбейтілді. Тіпті көлікте жүргізушіден өзге жолаушы болса, бетперде тағуға тиіс. Дәурен Ақашұлы, хабар 24.
Ақштың медициналық көрсетілімдер және бағалау институтының Қазақстанда коронавирустан 80 мың адам қайтыс болды деген дерегі тым жоғары. Бүгін орталық коммуникациялар қызметінде денсаулық сақтау министрінің бірінші орынбасары Марат Шоранов осылай деді. Ол Америка институтының Қазақстанда коронавирустан қайтыс болғандарға қатысты денсаулық сақтау министрлігіне ешқандай сауал жолдамағанын айтты. Бұдан бөлік министрлік өкілдері былтыр вирустан неше адам көз жұмғанын және бұл деректердің қалай жиналғанын түсіндірді. Учитывая, что в информационных системах денсаулық сақтау министрлігінің ақпараттық жүйелері жеке медициналық ұйымдар үшін қолжетімсіз. Ұлттық статистика бюросына және денсаулық сақтау министрлігіне қағазға жазылып жеткізілген деректер тексеріліп, талдау жасалды. Кей жағдайлар тікелей ахат органдарында тіркелді. Осы жағдайлардың барлығын ескере отырып, өткен жылы қайтыс болғандарға қатысты статистика әзірленді. Былтыр коронавирус инфекциясынан 4729 адам көз жұмды. Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері алдағы уақытта отандық Казвак вакцинасын экспортқа шығару жоспарда бар екенін айтады. Орталық Азия мен Еуропаның бірнеше елі қазақстандық екпені алғысы келеді. Министрдің бірінші орынбасары Марат Шоранов вакцина дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына тіркелген соң экспортқа шығарылатынын айтты. Нақты мемлекеттердің ішінде жаңағы қасымыздағы Қырғызстан, Орта Азия мемлекеттерінен сұрақтар түсіп жатыр. Эмираттан да сұрақтар кеп түсіп жатыр. Европадан да бірнеше мемлекеттерден. Елде вакцинаның екі компонентін салдырған 104 адам коронавирус жұқтырған. Бұл туралы санитарлық эпидемиологиялық бақылау комитетінің төрайымы Айжан Есмағамбетов айтты. Оның сөзіне сенсек, екпенің бірінші бөлігінен кейін 541 адам коронавируспен ауырған, олардың барлығынан вирус вакцина қабылдағаннан кейін 14 күннің ішінде табылды. Демек, олар коронавирусты вакцина салдырғанға дейін жұқтырған, дейді Айжан Есмағамбетова. Оқушылардың үйден білім алуын заңдастыру керек, арнайы платформа жетекшілері осындай бастама көтерді. Пандемия басталғалы елде 3 миллион оқушы қашықтан оқыды. Олардың заманға лайық білім алуына онлайн мектеп платформасы негіз болған. Әсіресе ең шалғай ауылдардағы оқушылар елдегі үздік педагогикалық тәжірибе негізінде тәлім алды. Жобан әзірлеген мамандар 550 мың интерактивті жаттығу жасап шыққан. Әр сабақ оқушылардың функционалдық сауаттылығын арттыруға арналған. Оқу жылы басталғалы веб-сайтқа күніне 2 миллион оқушы кірген екен. Бұл туралы пандемия сабақтарына арналған конференцияда айтылды. Платформа «Бірге оқы» онлайн мектебінің негізін қалады. Онда білікті мұғалімдер барлық әріптесіне қолдау көрсетіп, тегін дәрістер оқыған. Басқа дамыған елдерде және алысқа бармай қояйық, қасымыздағы Ресей мемлекетінде үйде оқу заңдастырылған. Бізге осыны заңдастыру керек, мемлекет осыны жасайтын болса, онда біз сияқты платформаларға кәдімгі заңды түрде үйде оқытуға мүмкіндік бере аламыз. Елде шамамен 100 мектепте дәретхана жоқ. Жергілікті атқарушы органдар мәселені көп ұзатпай шешуге тиіс. Бұл туралы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов айтты. Бір жыл бұрын 2700 мектепте әжетханалар ғимарат ішінде емес, аулада болатын. Оқушылар көбіне қыс мезгілінде қиналатын. Қазір 2600 дәретхана қайта салынып, ішіне жылу жүйесі орнатылған. Жасыратын ештеңе жоқ қой. Бұл жерде адам болғаннан кейін, адам баласы болғаннан кейін кейбір жерлерде ол дәретхананы қолданбайтындай да жағдай жасалып қалуы мүмкін деп, сондықтан біз оның алдын алу үшін алдын ала тапсырма беріп айтып жатырмыз. Егер ол дәретхана болса, онда ол барлық құрал жабдықтармен қамтамасыз етілу керек. Оған жаңағы кәріз мәселесі бойынша, су мәселесі бойынша, оны уақытылы тиісті тазалаттыру мәселесі бойынша, әсіресе ауылдық жерлерде бұл үлкен проблема. Қазандағы қанды оқиға сабақ болса игі. Қазір білім беру мекемелерінде қауіпсіздік басты назарда. Шынымен төтенше жағдай немесе лаңкестік шабуыл бола қалса нені ескеру керек? Павлодардағы орта арнаулы оқу орындарының бірінде психолог мамандар студенттерге арнайы тренинг өткізіп, әрекет ету жолдарын түсіндірді. Бейбіт күнде мектеп ғимаратына басып кіріп, оқушыларды нысана қалған қазандық ланкестің әрекеті психолог Татьяна Кравцованы есеңгіретіп тастады. Ол қауіпсіз орта қалыптастыру үшін сақтық шаралармен қатар адамдардың психологиялық портретін жасап үйренуіміз керек дейді. Сондықтан алғашқы оқу жаттығу барысында колледж студенттеріне арнайы дәріс өткізді. Эти люди с
способны совершить... Бұл адамдар өздерінің ет жақындары, туыстары, бауырлары, апа қарындастарына қарсы шығады. Бірақ сырт қараған адамдарға олардың жаман мінездері байқалмайды. Бақты отбасы болып көріну де мүмкін. Кез келген оқыс жағдайда балалардың өзін ұстай білуі маңызды. Ең бастысы сабырлық керек. Студенттер ланкестің құрбанына айналмас үшін қалай әрекет ету керектігін ұстаздармен бірлесе талқылады. Сценарий бойынша колледждің ғимаратына қарулы адам кірді. Бірінші кезекте есікті жауып, бөлменің жарығын сөндіріп, тыныштықты қамтамасыз ету керек. Екінші біздің мақсатымыз, өздеріңіз білесіздер, осындай дауылға бұрын кезде біз неше мүмкін терезеден алыс қашуымыз керек. Көбінесе мына осындай жағдайларда үрей болып, қорыққаннан айқай шудан жылап, кішілер мысалы алатын болсақ, бірінші, бесінші, алтыншы сыныпқа дейінгі олар қорыққаннан мысалы партаның астына жасырылуы мүмкін, я болмаса шкафтың ішіне кіріп кетуі мүмкін. Соларды болдырмау үшін, я болмаса солардың барлығын анықтау үшін өзі арнайы топ бар, сол топтар кіріп шығып, барлық сынып болмаса кабинеттерді тексеріп шығып, солардың барын сыртқа шығарады. Перед обнаружением посторонние неисправления территории университета, колледжа. Задача охраны, значит, в первую очередь блокируем ход, подаем сигнал. Дабыл бойынша оқушылар шұғыл эвакуацияға дайындалады. Үлкен адамдардың көмегімен қосымша есік арқылы қауіпсіз жерге шығады. Сабақ түрінде көрсетілгенімен жастар үшін бұл үлкен тәжірибе болмақ. Мысалы қараңыз, өрт басталса, адамдар 2-2-ден тұру керек, уайындамай, кешқанақ сабыр сақтап шығу керек. Алдында староста тұру керек, артында бізде мұғалімдеріміз тізім, журналмен шығу керек. Далаға шыққан кезде мұғалім тізіммен бойынша бізді қарап шығу керек. Мысалы, бөтен адам кіріп кетсе колледжге қарумен, тиіш қанақ отырып, кабинеттің есігін жауып, дауыс шығармау керекпіз. Психологтар баланың мінез құлқы отбасындағы тәрбиеге байланысты қалыптасатынын айтады. Бүгінгі таңда жасөспірімдердің көбі әлеуметтік желілерге тәуелді. Сондықтан қауіпсіздікті тек білім беру мекемелері ғана емес, ата-аналардың өздері назарға алған абзал. На них в большей степени влияют не социальные сети. Көп жағдайда әлеуметтік желілердің ықпалы басым болады. Балалары оқитын, көретін дүниелерді ата-аналары білгені жөн. Егер отбасындағы тәрбие білімге, саяхатқа, тарихқа, көркем өнерге негізделетін болса, балалар көп кит сынды сайттарға кірмес еді. Қазан оқиғасын сараптай келе Татьяна Кравцова жасөспірімдердің қоғамдағы орнын зерттеуге кіріскен. Мектеп, колледж, жоғары оқу орындары жастарды әлеуметтендірудің қосымша құралы дейді ол. Отбасындағы дау-жанжал баланың жүйке жүйесін әлсіретеді. Сондықтан жауапкершілік бірінші кезекте ата-анаға жүктелуі тиіс. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Жеңіс Темірболат, хабар 24, Павлодардан. Оралда биыл шыбын шіркейлерді улауға бюджеттен 90 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Алайда жүргізіп жатқан жұмысқа тұрғындардың көңілі толмайды, себебі қалада маса қаптап кетті. Әтірсе, кеш құрым көшеде серуендеу мүмкін емес, ойынға шыққан балақайлар да масаға таланып қайтады. Оралдықтар мұндай келеңсіздік салдарынан түрлі аурулар жайылып кете ме деп алаңдайды. Көшеде қаптаған маса жұрттың мазасын қашырды. Шаһардың шетін айтпағанда орталық көшелермен жүретін халыққа дәл осындай қолайсыз жағдай туғызуда. Тұрғындар шыбын жіркейлерді олауға бағытталған қыруар қаражаттың тиімді жұмсалып жатқанына күмәнмен қарайды. Маса көп қалада биыл. Мен ойымша экологиялық жағдайды қарау керек сияқты. Масалар көп. Қаланың шетінде де орталығында да жеткілікті. Өте көп. Жыл сайын сол ғой. Өзгерілмейді ол ешқашан. Олау жұмыстары дәл осы жел генераторының көмегімен жүргізіледі. Биыл шыбын жіркейлерді жоюға қазынадан 93 миллион теңге қарастырылған. Алғашқы кезең сәуір айында басталып, өзендерде жернәсілдер оланған. Алайда көзделген аумақтарды түгелімен қамту мүмкін болмай отыр. Личиночную стадию закончили раньше времени. Қолайсыз ауа райына байланысты алғашқы кезеңді аяқтай алмадық. 15-ші сәуірден бастап аптап ыстық орнады. Оның үстіне өзендердің арнасы көтеріліп, кейбір аумақтарға тіптен бара алмай қалдық. Бүгінде тиісті жұмыстардың екінші кезеңі басталды. Әйткенмен мамандар қазір де кедергілер бар екенін айтып отыр. Мәселен, желдің тұруы оудың сапасын төмендетіп жіберетін көрінеді. Әкімдік өкілдерінің мәліметінше қаланың 13 мың гектар аумағын олау жоспарланған. Екінші кезең
мамыр айының ортасынан басталды. Осы кезеңде орман аймақтары жол бойындағы орман белдеулері өңделеді. Қалада маса әлі де көп. Тұрғындар жүргізіліп жатқан шараларының нәтижесіз екеніне қынжылады. Олар бюджет қаражатының игерілуін қатаң қадағаланғанын қалайды. Еркебас Мадияров, Болат Жарылғазов, Қанат Махмутов, Орал, Хабар 24. Ақмола облысында таза су айдындары атты экологиялық шара өтті. Еріктілер, белсенділер мен балықшылар Қопа өзенін, Шағылын және Сілеті су қоймаларын балықшылардан қалған тордан тазартты. Жағалаудағы қоқысты да жинап шықты. Шараға қатысқан адамдардың ұзын саны 60-тан асады. Балық аулаушыларға жай демалысы, осы қоқыстарды демалған кезде уақытымен жинап, демалғаннан кейін өз орындарын тазастаса, сонда дұрыс болады деп ойлаймыз. Өйткені осы қоқыстар кімнен келеді? Ол барлығы өзі біздің еліміздің азаматтан келеді ғой, ол сырттан шыққайда келіп отқан жоқ. Алматы үй қабырғасына бейнеленген Дінмұхамед Қонаевтың портретін тақауда әлдегімнің қасақана бүлдіріп, мұрт салып кеткені белгілі болды. Муралдың авторы арт суретші Ержан Танаев өзі бастама көтеріп, мемлекет қайраткерінің портретін досына қайта жөндетті. Суретшінің өзі қазір Ақтау қаласындағы үйлердің бірінің қабырғасына атақты жазушы Әбіш Кекілбаевтың бейнесін салып жатыр, сондықтан суретші өзі келе алмаған. Айта кетейік, Дінмұхамед Қонаевтың портреті 2017 жылы кескінделген. Биіктігі 2 метр болатын муралды суретші бір күнде салып шықты. Ал Дінмұхамед Қонаевтың портретін бүлдірген бұзақыларды қазір полиция іздестіруде. Қоғам қайраткерінің портретін бүлдірген адамды әлі белгісіз, бірақ осы іске бола біз тез шешім қабылдап, Әуезов аудан әкімшілігінің қолдауымен Ержан Танаевтың Тигра Хауд Криф суретшілігімен бірге осы портреттің суретінің түсін тауып, балонды краскімен қалпына келтірген болатынбыз. 19 мамыр Түркияда мемлекеттік мейрам. Ататүрікті еске алу, жастар және спорт мерекесі. Осыдан 102 жыл бұрын түрік елі шетелдік интервенцияға қарсы мобилизация жариялап, ұлт азаттық күресті бастады. Бүгін тәуелсіздік жолында ұлттық қозғалыстың негізін қалаушы жастарға арналған. Айта кетерлігі, 19 мамыр былтырдан бері алғаш рет халықтың тысқа шығуына рұқсат етілген алғашқы мейрам болды. Анкарадағы атаулы күн Ататүріктің Аныт қабір кесенесінен басталды. Бұл күні мұнда ағылған халықта есеп жоқ. Ұзын сонар кезек түзілген, бұдан бөлек бірқатар қалаларда мерекелік шеру өтті. Бөлесі олымсыз шарттар ішінде. Мұстафа Кемал Ататүрік қиын қыстау кезеңде ұлы түрік ұлтына сенім артып, халқымызға күш жігер берді. Түркия республикасын құрды. Оның аманатын қорғау басты борышымыз. Қатты қуаныштымын. Бір жылдан бері Аныт қабірге келе алмадым. Негізі барлық мемлекеттік мейрамдарда Ататүрікті зиярат етемін. Бұл күннің маңызы зор. Маңыздылығы соншалық ұлы көсеміміз бұл күнді өзінің туған күні деп айтқан. Сондықтан бұл күнде Ататүрікті еске алып, оған алақан жаямыз. Қалың қазақ Қажымұқанның ізбасары деп танитын Тимур Спатаев мұқым жұрттағы қайран қалдырды. Ол Қарағанды 3 тонналық джипті түспен тартып 30 метр жерге дейін апарды. Қара күшесі жол талғамайтын көлікті ғана емес, оның қапталындағы тағы 2 көлікті қос шынашағымен тартып қоса сүйреді. Мұндай тәуекелге елде әлі ешкім барып көрмеген. Спортшы бұл рекордты ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына арнадым дейді. Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығына 30 шақ жүру және Қажымұқан атамыздың 150 жылдығына арналған болатын, өткен соңғы саусақпен екі жақтан екі мәшіне сөйден кейін аузымыздағы 32 тіспен тістеп джип көлігін 3 тонналық джипті тарттық, оны 30 метр тартқан Қарағанды қаласындағы рекорд қойылды. Әзірге айтарымыз осы, ден қойтындағандарыңызға рахмет.